Астанада мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары республикалық байқауының жеңімпаздары анықталды. Байланыс және ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай тілшілер салтанатты түрде марапатталды. Байқауға 200-ге жуық материал түскен. Қорытындысында үздік мақала, үздік телебағдарлама, үздік радиобағдарлама, үздік сайт мақаласыз аталымдарында жүлделі орын иегерлері мен бас жүлде жеңімпазы анықталды. Жүлдегерлердің қатарында Қазақстан телерадио корпорациясының қызметкерлері де бар. Сондай-ақ мәдениет, спорт, туризм, тіл салаларын насихаттап жүрген журналистер құрмет грамотасы, алғыс хаттармен марапатталды. Бұқаралық ақпарат құралдарында қызметкерлері күндіз-түні жұмыста жүреді. Сол бір кезде ол кісілерді шақырып, біз марапаттап, құрметтеп жатсақ, әрине ол біз үшін үлкен қуаныш. Төл мерекеміз қарсаңында ұйымдастырылған бұл байқау мен үшін бақта қатар шапқан бір сәтті, жемісті, жеңісті күн болды деп есептеймін. Барша әріптестерімді шын жүректен жүлделермен құттықтағым.